Ассалаумағалейкум қазақ елі. Күнделікті келіп жатқан әскерден хабарлар өзекті өртейді. Қаралы хабарлар. Мәпелеп өсіріп жіберген ұлдарын табытпен алып жатқан аналардың көз жасын көргенде өзегің өртенеді. Осы жауыздыққа, осы әділетсіздікке жауапкер кім? Ол Тоқаевтың жүйесі. Тоқаевтың қорғаныс министрі өзі осы өткен апталарда айтты. Қазақстан әскерінде ешқандай әлімжеттік, дедовщина жоқ деп. Ал енді соңғы бір айдың ішінде 4 әскер баласы сол жерден табытпен оралды. Әке-шешесі зар илеп отыр. Мәпелеп өсірген балаларын әскерге жіберіп, табытпен алып, ең аз дегенде инвалид қылып алып жатыр. Осы мәселені көтеріп жүрген ұланның мамасы Индира деген ханым осы әлеуметтік желіде осы жағдайлардың енді қайталанбас үшін деген бастама көтеріп, бүкіл осы әскерде азап шеккен, жаңа қиналған, пыткадан өткен солдаттардың аналарын барлығын айтып, оятып, осы мәселені тоқтату барысында үлкен жұмыс атқарып жатыр. Ол кісілерге мыңда бір алғыс. Енді бұл жауыздықты қалай тоқтата аламыз қазақ елі? Әскерге мына бейбіт заманда елдің іргесін қорғауға өзінің борышын өтеуге барған бала ең кем дегенде барабаны жарылып, или басы контужен болып, психологически ауру болып қайтады. Ана жерде офицерлер, сержанттар, генералдар не әкесінің басын іздеп отыр. Сонда сен балаңды сол жерге аналардың илегіне, солардың сол жердің унижениесіне жібересің бе балаңды? Сондықтан да мынау аналарға айтарымыз, әке-шешесі сол балалардың жаңағы әскерден оралған, әбден дедовщинаны көрген, жаңа әлімжеттікті көрген, орыстың тілмен айтылатын жаңағы бүкіл анау жердегі азаптардың атын естісеңіз, енді шошисыз. Ана жерде паутина дейді, розочка дейді, письмо дейді, естіп жатқан шығарсыздар. Әртүрлі бір өздерінің атаулары бар, әлеуметтік желіде жүр. Жаңағы әскерде бірінен соң бірде дәстүр болып беріліп жатқан. Ол Совет одағынан келіп жатқан жауыздық. Сол жауыздықты қалай тоқтатамыз? Ол жауыздықты тоқтатудың бір-ақ себебі бар. Соны жасап жүрген, соны істетіп жүргендердің аты жөндерін ашыққа шығарып, әшкерелеп, солардың қылмысын тоқтатамыз. Бұл жерде әскерде мынандай бір түсінік қалыптастырған. Сен егерде осы мәселені айтатын болсаң, сен терпиласың дейді. Терпила деген сөздің қазақша мағынасы көмпіс деген сияқты. Бәріне көне беретін, бәріне шыдай беретін, бәріне төзе беретін, ез деген мағына білдіреді. Сондықтан да терпила болмас үшін айту керек. Мына жауыздықты тоқтату керек. Ана әскерде болып жатқан анау офицерлердің, сержанттардың, тағы да басқа шендегілердің істеп жүргені, анау қатардағы солдаттардың сол әскерде служить етуге барған, борышын өтеуге барған неше түрлі психологически тұрақсыз балалар бар. Төбелестен басқа ештеңке білмейді. Адам деген атауға енді келмейтін, сондай енді жарместер бар неше түрлі. Ондайларды бәрін сол ана жерде әңгіртаяқ оянту үшін оларға ол жерге ондай нәрсеге барған жоқ. Өз борышын, елдің болашағына деген өзінің сенімін арттыру үшін, әскери борышын өтеуге барған балалардың барлығы ана жерден психологиялық әбден травма алып, үлкен күйзеліске ұшырап қайтады көбіне жағдайда. Оның бәрін көріп жүрміз. Күнделікті бір қара хабар келеді. Осының бәрін тоқтату үшін, құрметті қазақ елі, осы барлық болып жатқан ата-аналар осы жағдайды үнсіз қалмай, анау біреу айтса мен айтам деп үйде отырмай, осы мәселені ерте ме кеш пе айту керек. Бұл қылмыстар, адамзатқа қарсы жасалған қылмыстардың срок давности нету. 10 жыл болса да, 15 жыл болса да, 3 жыл болса да, 1 жыл болса да, кез келген уақытта осындай арыз түсіріп, ана жасаған, жауыздық жасаған солдаты бар, офицер бар, сержанты бар, түгелінің аты жөнін, фотосын айтып, әшкерелеп, мынау ашыққа шығарып әлеуметтік желіге айту керек. Сонда ғана бұл орыстан қалған сасық дәстүр, жаңағы дедовщина деген, мынау бүкіл пәрмендер, командир, майор деген қыртқан нелердің барлығын алып тастау керек. Ол өзі қазаққа жат нәрсе. Командир деген не деген сөз ол? Так точно. Мынау бүкіл анау несінің барлығы, пәрмендерінің барлығы өздеріңіз білесіздер, қазір орысша әскерде, андамында, полицияда. Даже машинелердің нөмірін айтқан кезде Павел, Саша, Маша деп жаңағы сөйтіп расшифровкамен айтады.
Оны ешкімге жасырын емес. Сондықтан да бұл жауыздықты тоқтатуымыз үшін бізге саяси күш керек, құрметті қазақ елі. Алға Қазақстан партиясын құрып жатырмыз. Біз осы елдің көптеген мәселелерін шешуіміз үшін бізге бірлік керек. Бізге саяси, шын тәуелсіз, шын демократиялық партиялар керек. Сондықтан да сол партияларға қосылыңыздар. Барлығымыз біріккенде үлкен алып күш боламыз. Алға Қазақстан.